сәлеметсіздерм құрметті оқушылар біліп жүремінг лайк басып осы видеоға ө, подписаться деген кнопка бар соған осы видеоның астында соған басып қойсаңыздар гомеостаз жүйенің қызмет ететін сыртқы ортасының өзгеруіне қатысты тұрақты қалыпта ұстау немесе реттеу үрдісі бұл термин әлеуметтік жүйелерге қатысты қолданылады әлеуметтік жүйелер өзін өзі қолдайтындығы немесе өз тепетендікте теңдікте ұстайтындығы туралы қағида даулы болып табылады тепе теңдігін бұзуға тырысатын ішкі және сыртқы факторларға қарсы күрес жолымен сақталатын қандай да бір жүйенің қимылды тепе теңдіктің қалпы гомеостаздың физиологиялық механизмдері адам гоме, гомеостазының қалыптасуы мен реттелуінің бірнеше механизмдері белгілі қалыпты артериялық қысымды ұстау механизмі эндокриндік биохимиялық физикохимиялық, химиялық генетикалық құрылымдық иммунологиялық 1929 жылы америка физиологы Уолтер кэнон ішкі ортаның организмнің басты басты биологиялық көрсеткіштерінің тұрақтылық дәрежесін белгілеу үшін гомеостаз деген жаңа термин ұсынды гомеостаз деп қан көлемі мен құрамының және физикалық химиялық биологиялық қасиеттерінің тұрақтылығы яғни барлық биологиялық константаларды артериялық қан қысымы дене температура тағысын тағы айтады гомеостаз және экологиялық жүйенің сукцессиясы Гомеостаз ішкі ортаның химиялық құрамы мен физика химиялық қасиетінің тұрақтылығын көрсететін түсінік ал экологиялық жүйелер үшін оның қозғалыстағы тұрақты тепе күйі гомеостаз деп аталады кез келген экологиялық жүйенің басты шарттарының бірі осы гомеостатикалық күй суксиция біртіндеп бір биоценоздың орны екінші бір биоценозбен алмасуы гомеостаз грекше хомеос ұқсас стасис тепе жүйенің қызмет ететін сыртқы ортаның өзгеруіне қатысты тұрақты қалыптастау немесе реттеу үрдісі гомеостаз ұғымы алғашында физиологияда ішкі ағзаның өзін өзі реттеу механизмі арқылы қол жететін оның негізгі физиологиялық қызметтерінің тұрақтылығын түсіндіру мақсатында қолданылды бұл 1929 жылы америкалық физиолог кэнон енгізді ол биологиялық ағзалардағы бірқатар гоместатитикалық процестерді ең алдымен өз тұрақтылығын үздіксіз сақтайтын тән даналығы жөніндегі ілімдерінде ашқы жүйе ретінде қарастырды жүйеге қатер төндіретін өзгерістер жайлы табыл алған ағза бұрынғы қалыпты жағдайға қайтып оралғанша тымбай жұмыс істейтін құрылымды қосады біліп жүремінге жазылыңыз лайк басыңыз